Және мынау қасиетті Рамазан айында бауырлар, біздер барынша адал тамақ жеуге әрекет жасадық. Үйге нафақаны тапқан кезде де күмәнді нәрселерді Рамазан айында көп адамдар тыйылады екен. Басқа айларда енді пендеміз ғой деген сөз көп айтылып жатыр. Екінші көп айтылатын сөз, елдің бәрі істеп жатыр ғой деген сөз айтылып жатыр қазір. Елдің бәрі істеп жатыр ғой дейді. Елдің бәріне сен артынан жауап бермесейсің сен. Қоғамды шариғатқа турланады, бірақ Алланың шариғатын қоғамға турланбайды. Елдің бәрі осындай ғой деп, ондай болмайды. Міне қасиетті Рамазан айында көп адамдар, мамандардың айтуынша, күмәнді нәрсенің бәрін тастайды екен. Өткен қасиетті Рамазан айы келді ғой. Қасиетті Рамазан айында күмәнді жұмыстың бәрін тоқтатады екен. Сөйтіп, үйге алып келген нафақасын, Алла Тағаланың берген ризығын адалдап алып келеді екен. Көбінесе бұл қайсы айда болады екен? Рамазан айында. Өйткені оның жүрегінде үрей, қорқыныш бар. Мен қазір күмәнді ақша алып келсем, нем бұзылып кетеді деп қорқып жатыр? Оразан бұзылып кетеді деп қорқады. Сол оразан бұзылып кетпесін екен деп, адамдар күмән нәрсенің бәрінен тыйылады екен. Тек қана таза нәрсемен айналысуға әрекет жасайды дейді мамандардың айтуынша. Басқа айларда да бауырлар, осы нәрсе бізде жалғасу керек өмірімізде. Омар ибн Хаттаб айтқан, сіздің отбасыңызға күмәнді нафақа, яғни ризық алып келсеңіз, жаңа ақшалай ма, басқалай ма, оны балаларға ішіп жегізесіздер деген. Ол өсімдіктің дәні түскен секілді күмәннің дәні егіледі балаға. Ол баламен бірге қосып, өсіп, жетіледі деп айтқан. Балаңыздың да дене бітімі өсіп, жетілді. Оның ішіндегі сіз уақытында жегізіп қойған күмәнді нығмет, ризықтарда оларда өсіп, жетілді. Енді балаңыз сіз ойлағандай емес болуы мүмкін. Айтсаң, сөз ұқпайды дейді. Кейде мешітке алып келеді. Балама сөйлешсін мына баламен. Не әкесін сыйламайды, не шешесін сыйламайды, не сөз ұқпайды деген көп сөздер бар. Енді әкесін тыңдамаған адам имам тыңдайды ма ол бала? Тыңдамайды ғой ешкімді ол. Оның себебін қайда екенін деп іздесе мамандар, Омар ибн Хаттабтың сөзінде тұр екен, не дейді ол кісі? Уақытысында күмәнді нәрсені сен балаңа не істедің? Жегіздің. Бала ол білмейді. Сен не алып келесің, соны жей береді. Кейін бала өскен кезде оның не жақсы жемісін көре бастайсың, немесе Құдай бетін аулақ етсін. Ол бала не болады? Қазақ айтады ғой. Алла берсең баланы саналы қылып бер дейді. Бермесең шетінен ала бер деп қарғыс айтқан дұғасы ғой енді. Басқан кезде ол бала өте сондай бір қиын жағдайға түсіп қалады. Міне құрметті жақсылар, біздер Рамазан айынан кейін басқа айларда да осындай күмән нәрседен сақтанып, отбасымызға көңіл бөлуді біздер үлкен деңгейде қойымыз керек екен. Біздің балаларымыз өте инабатты, иманды, оятты, салиқалы, намысты болу үшін шетелде оқу шарт емес. Немесе сізді үлкен лауазымды басшы болып жұмыс істеуіңізді шарт емес. Қарапайым ғана Алланың сондай бір жұмыр басты пендесіміз баршамыз. Құрметті жақсылар, міне біздер қасиетті Рамазан айында осындай бір амалдарды үйрендік. Біздің балаларымыз, бәріміз Алладан тілейтініміз сол, салиқалы болса екен. Осы балаларымыз әйтеуір көзіміздің нұры болса екен. Ертең ақыретте Алланың алдында жүзіміз жарық болып, басымызға Пайғамбар алейхиссалам айтқандай күннен де жарық болған нұрлы тәжіні кигізсе екен деп Алладан сұраймыз. Сұрау жақсы нәрсе. Бірақ онымен бірге қоса не істеуіміз керек екен бауырлар? Онымен қоса біздер жаңағыдай балаларымыздың жеп жатқан несіне мән беруіміз керек екен, тамағына мән беру керек екен. Міне Рамазан айында біз нафақаға қатты көңіл бөлдік. Басқа айларда да күмәнді нәрсеге жоламау керек екен. Өйткені күмәнді нәрсенің жайында айтқан Пайғамбар, бұл күмәнді деген бір малшы, қойшы дейміз ба, малын бағып жүр, бірақ егіннің жанында бағып жүр малын. Қой жайылып жүрген жердің анандай жерде егін, біреудің егіні егіліп тұр. Сіздің малыңыз хадисте келгендей сол граница дейміз ғой енді, сол жерде жайылып жүр. Қас қағым сәтте малыңыз неге кіріп кетуі мүмкін? Ана біреудің егініне. Пайғамбар күмәндіні осылай түсіндірген. Күмәнді өте сондай бір қиын сәтте тұратын шекара деп айтқанда, сәл байқамасаң арамға кіріп кетесің сен. Өте қиын мәселе. Сол үшін кім күмәнді нәрседен тастаса,
ол адам өзінің дінін сақтаған екен деп осындай мақтаған хадистер бар пайғамбар алейхиссалам. Міне құрметті жақсылар, біздер кез келген күмәнді нәрседен не істеуіміз керек екен? Сақтану керек екен. Әл-Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.